соғыс ардагері Нина Масонова 100 жасқа толды, бірақ әлі де бұрынғыдай көңілдәрі белсенді. Тіпті күн сайын дене жаттығуын жасап, есік алдындағы гүлдеріне тамсана қарауды ұмытпайды. Әрі үнемі көшеге телміріп қонақтарды күтеді. Бірақ Нина Егорғызының айтуынша, көбі жағдайын білу үшін тек 9 мамырда ғана келеді екен. Барлығы тек мамыр айында ғана еске алып келеді, ал қалған жыл бойы жалғыз қаламын. Қуанамын әрине, бірақ маған ешқандай ақша, азық-түлік қажет емес. Маған тек көңіл бөліп әңгімелесетін жан керек. Күні бойы жаңалықтарды оқимын, арнайы үлкейткіш әйнегім бар. Әлемде не болып жатқанын, президент қалай жұмыс істеп жатқанын қарап отырамын. Ал одан кейін немерем менің айтуыммен гүлегет. Менің бір өтінішім бар. Бізді соғыс ардагерлерін бар кезінде бағаласаңыздар екен. Ал бүгін қалалық нөмірі 12-ші емхана дәрігерлері ардагердің үйіне келіп, оның денсаулығын тағы бір тексеруден өткізді. Нина Масонова: «Қан қысымым жоғары, бірақ жүрегім бақуатты» дейді. Дәрігерлердің айтуынша, әжейде зоб болғандықтан ауруханаға барып қаралуы қажет. Жағдайы тұрақты, жалпы денсаулығы жасына сай. Бүгін зоб ауруына қатысты әжейді тексерістен өткіздік. Қазір бұған байланысты ультра дыбыстық зерттеу жүргізу керек. Одан кейін ғана ем жасауға болады. Соғыс ардагері барлығы жақсы болатынына сенімді, тек көңіл күй жоғары болса жеткілікті дейді. Бірақ Нина Масонова сұм соғысты еске алуда. Ол туралы естелік айтуды ұнатпайды. Сұрасаң, тек көзіне жас алады. Мен бұл туралы ойлағымда келмейді. Маған келгенде соғыс туралы сұрамаңыз. Менімен тек саясат, гөл және сұлулық туралы сөйлесуге келіңіздер. Мен мұны ұмытқым келеді. Соғыс жоқ, әлемде тек бейбітшілік болсын. Соғыс ардагері үйінде үнемі қонақ күтуге әзір. Оған ешқандай ақша мен азық-түлік қажет емес. Ол тек гүлдерді ұнатады, әр адамдармен әңгімелескенді жақсы көреді.